Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге мен Ерлан Раимов және де Пірмұхамед Сыздык. Бүгін біздің қонағымыз Казбергенов Нұрбек, Қазалы Компит компанияның директоры. Қош келдіңіз. Рахмет. Қош көрдік. Сіз қай ортадан шықтыңыз? Қай жерде оқыдыңыз? Қалай жалпы мынау бизнеске келдіңіз? Өзім 88-ші жылы 30-шы шілдеде туылдым. Жоғары оқу орнында Қазақ гуманитарлық заң университеті, Шайкенов атындағы, қазір Мақсұт Нәрікбаев атындағы университет, сол университетті құқықтану бойынша тәмамдағам. Құқықтану болғанда кәсіпкерлік құқығын. Мақсат арман енді үкіметке жұмысқа тұрып, халыққа қызмет қылу деген сондай ой болды. Бірақ енді заманның өзінің ағымы, нарықтық экономика деп отырмыз. Кім қолынан не келеді, соны істе деп отқан заманда со байқамай кәсіпке кіріп кеттік қой. Енді бұл кәсіпке де кіргенде де бір дөңгелек ойлап тапқан ешнәрсеміз жоқ. Әкеміз мен шешеміздің бұрыннан кеңес одағының кезінде анам гарпо паспо деген болған ғой. Сол гарпода товаровед болған, снабжение ма ғой. Сол мамам товаровед болған, әкем автобазда шопер болды, кейін мектепте замдиректор по хозяйственной части дейді, завхоздың сол баламасы ғой енді. Сондай қызметтерді істеген. Кез келген кәсіпкер, мысалы біз сөйлескенде, олар кішкентай жастан компит сатады, анау картоп сатады. Иә, сізде ол сондай болды ма? Ол онсыз кәсіпкер болды ма? Өттіңіз өттіңіз ғой, иә, онсыз кәсіпкер болды. Біз әдейі соны білгіміз келіп отыр ғой. Ана жаңағы енді бала кезімізде енді әжем бақшаға кетті, соны басшысын баулап береді. Бірақ сатып келетін менмін ғой енді, әжем өндіріші ол кезде. Семейный подряд. Сүт сатамын, жаңағы үйде жүзім егетін, андай аламын да жүзімді де сатамын. Ол кезде жаңағыдай саудагердің баласы саудагер болады ғой дегендей ғой. Енді соны жүзім саттық, не сатып, өзім ең алғашқы өзіме ақша жинап музыкальный центр сатып аламын деген. Ол енді сол заманның сол енді шығып келе жатқан уақыты ғой. Сөйтіп сүт сатып, басшыба сатып, сөйтіп музыкальный центр алған бар. Өзімнің нақты бір ұстанымдағы нем ғой, өзімнің тәжірибем деп айтайын ба. Енді ол кезде әлі қалыптасқан жоқпыз. Сол ақшаны жинадыңыз? Басшыба 13 теңгеден алады енді. Сүт 35 теңге ғой деймін, қателеспесем. Сіз неше жаста болдыңыз? Мен ол кезде 6-7 оқитын шығармын. 6-7 оқуым керек шамасы. Кейін онан кейін жаңағындай өзімізден дүкен болды. Жаңағы азық түлік дүкені ғой енді, шешем мен әке шешемнің ашқаны. Сол ана артындағы әбден мусор жиналады, не жиналады дегенде переработкамен сол уақытта айналысқанбыз ғой. Бутылка жинаймыз, ағын аққа қаптап, қызылын қызылға қаптап деп сөйтіп бутылкадан саттық. Ол кезде арлану деген ұғым болмады енді. Ол кезде саудагердің баласымын деген менде де, бірақ енді жас баламыз, қазіргідей бір көлігің керек болып тұр деп айта алмайсың ғой. Ешек арба бар ғой енді тегін, соны сұрап аламын, ешекті көшеден ұстап аламын дегендей. Сол аулаға кіргізіп мусордың бәрін тиеп, ана сорттайтын сорттап, сөйтіп жаңағы полигон өткізіп отырдыңыз? Иә, өткізіп отырдым. Саудаға қызығушылық содан басталды ғой. Сол уақытта Қазалы Компит кирпичный завод па? Казалинский кирпичный завод жазылған. Қалай вообще жұмыс істеді? Бұл конфеттің өзі шығу тарихы. Казалинский кирпичный завод ашылады. Сөйтіп ол кезде ашылған кезде бүткіл құрал жабдықтарын әкелгенмен, ол кезінде енді мына біздің Қызылорда облысы кірпіштен гөрі қамысқа бай елміз ғой. Ол кеңес одағында болды. Кеңес одағында. Сөйтіп жаңағындай каркасный үйлердің дамыған заманы ғой, әлі де ол модадан қалған жоқ қой енді. Қамыстан салады әлі. Қамыстан, иә, сол кезде кірпішке сұраныс болмайды. Бірақ енді үлкен зауытты салып қояды. Жұмыс халықты жұмыспен қамтамасыз ету керек ол кезде. Бірақ главный әйтеуір ең бастысы ызбиттан уайымдамайтын уақыт қой енді. Не кеңес одағы бар. Сөйтіп бір Самұрат деген өзбек ағамыз ең алғашқы ол кезде үйінен мына мәрмәр тасқа құйып кәмпитін қайнатып, енді ол кезде шекерді қайнатып кәмпит қылып, жаңағындай бір набат сияқты сондай бір кәмпитті өзінше үйіне істейтін көрінеді. Одан кейін тағы бір апайымыз анандай тігін шебері ғой енді. Сөйтіп енді сол кісілерге ұсыныс
түседі. Енді сіздер кампит шығарыңыздар мына үлкен ауқымда. Сіз жағы нені тігіңіздер? Біз соны ызбыт қыламыз. Қасыңызға адам алыңыздар. Масштабны дейді ғой енді, масштабны ойланыңыздар деп енді сол замандағы енді мына кірпіш зауыттың басшылары неге тартқан ғой, кооперативке тартқан ғой. Сол бірлесіп істейік. Шүкір не бар, нарық бар деп. Сөйт, жаңағы Казалинский кирпичный заводтан сол кампит шығады. Иә, іш киімдерді тіге бастайды екінші апайымыз. Үшінші бір апайымыз газбада шығарады. Сол осы үшеуінің енді газбаданың ол логистикаға келмейді ғой енді. Өзіміздің елімізде ішіп, бірақ іш киіммен жаңағы кампитіміз Москваға дейін барып, вокруг Смехадан шығады ғой, Казалинский кирпичный завод, который выпускает конфеты и трусы деп. Иә, содан шыққан. Сонда кирпич завод салынды, бірақ ол әрі қарай қолданысқа болмағаннан кейін сол ғимаратқа анау бейімдеген. Бейімдеген ғой, иә? Бейімдеген. Оның тарихын ондай терең білмейді екенбіз ғой. Иә, сол ғой. Ең алғашқы, егер мен қателеспесем, мен өткені осы кампитті патенттеу, авторлық құқығын иелену деген, енді қазір оны жасыратын жоқ, қымыздың өзін немістер патенттеп жатыр ғой дегендей. Мен оны бір мен ойлап таптым деген жоқпын, бірақ мен осының бос екенін біліп 2014 жылы зияткерлік меншік институты жаңағы ненің юстицияның ішінде комитет, соған бар осы конфетті мен патенттегім келді. Өйткені осыған дейін ол иесіз жатқан, иесіз жатқан деп қалай айтайын, иә, иесіз жатқан бір тәсілі ғой енді конфет жасаудың жолындағы. Енді құдайға шүкір әлі де Қазақстанда аналогы жоқ деп айтсақ болады, біздің конфеттің формасының жасалуы несінің деген сияқты. Қазақ кампитті ащы кампит деп атады ғой. Иә, сол ащы кампит деп атады. Ащы кампит деген ол халықтың қойып берген атауы ғой, лақап аты ғой. Иә, үлкен кісілер бір аңсап атады ғой бұрынғы уақытта. Бір чехословакияның костюм шалбарларын айтсай, ГДР-дің мебельдерін айтсай деген сияқты, ол заманның несін аңсағандай қылып, жаңа мына өзіңіз айтқандай ащылығы, ащылығын ол кезде союз кеңес одағының кезінде шикізатты енді кен ғой, Латын Америкасынан алдырып тұрған. Ол кездегі ароматизаторлар группаға бөлінетін болған, однократный, двухкратный, трехкратный, четырехкратный деп. Ана четырехкратный деген бір тамшысының өзі мұрынды жарып жібереді. Жаңағы бір литріне төрт литр су қоссаңыз да ол ана нені баса алмайды, ана ненің күшін, қуатын баса алмайтын. Сол кездерде ащы дәмді баса алмайды ғой. Иә, негізінде ол, бірақ ол ащы кампит дегеннің атауы ол өзіміздің халықтың еркелетіп қойған атауы. Өйткені енді кеңес одағында кірпіш зауыттан бастауының барлығы, бірінші ол кірпіш зауыттан басталады. Енді оған қазір бірінші атауын айтып бергенде, енді осы кәсіпке келгенде сен не үлесіңді қостың деген қазір заңды сұрақ туындауы да мүмкін. Енді жаңағы конфетті ол кезде бір үш ауысымда 15 адамнан 45 адам шығарады. Қолмен орайды, қолмен созады, қолмен домалақтатады. Сол кезде ол бізде енді адамға тән қасиет қой, адами фактор деп айтады. Терлейміз деген сияқты, мына ащы тер ғой. Сол ащы кампит деген атауы мына ащы терден шыққан. Өйткені қаншама коллектив жаңағындай ыстық жерде жаңағындай жұмыс істеп отырып, енді сөйтіп келіп, енді ол кездерде кең замандар ғой енді. Сол ащы кампиттің атауы содан. А жалпылама айтқанда оның несі, жалбыз қосылған леденцовый подгруппа дейді, жаңағы мұз кампиттің группасы ғой. Кірпичный заводты көрдіңіз, сосын қайдан ой келді? Біздер енді жаңағы өзіміздің әлсіз жерімізді плюс қылып көрсететін халықпыз ғой. Енді қалай еді, енді көрсете білетін, айта білетін, жоқты барғыла білетін халық емессіз бе енді? 2009 жылы жоғарғы университетін бітіріп болып қазалға келдім. Еңбектенем, жұмыс істеймін, үйтем бүйтем деп жүріп, енді бәрі бірден бола бермейді, жұмыс күтіп жүрген уақыттар. Сол мамам жаңағыдай пекарный наубайхана ашайық, сөйтіп істейік деп, сол кезде енді анаған өзім де алданып жүрдім, жұмысқа не істеп таратып келем базарға. Құдай тілді берген, әйтеуір жаңағындай оқу орнындағыда өзіңнің талабыңа сәйкес тілің де соған қарай бейімделеді екен. Енді саудаға келгеннен кейін тілің қатты болуға болмайды, жұмсақтық керек қой енді. Сонымен ең бірінші сол нан істеп бастадық, көмеш нандар, бөлке нандар деген сияқты.
сөйтіп жүріп базарға апарып таратып жүрген кезде кеңес одағы ыдырағаннан кейін 91 жылдан бері тоқырау замандарында әркім қолынан келген істеп күнін көрген заман болды ғой енді yeah. біреу пирожки істеп сатты болмаса біреу тамақ істеп сатты тура сондай yeah. уақыттарда сол кирпич зауытта істеген қазаншы апайларымыз бар ағайларымыз бар енді арал мен қазалы негізі кәмпитке отырып алған халық қой біз өзімізді өзіміз көтермелеп геннен кейін барып бұл біздің мына экспорт демей ақ қояйық бірақ енді жаулау саясаты дейді ғой енді ол ішкі бұл тауардың нарықты жаулау ғой иә ол үшін бірінші біз өз өзімізден шығып алуымыз керек болды ол кезде енді жаңағы үлесіңізді қоссыңыз дегеннен келеді енді біз қолмен шыққан ғой кәмпит қолмен шыққан қолмен созғанбыз қолмен орағанбыз базарда жаңағы нанымды таратып жүрсем ол кезде енді жаңа айтқандай тоқыраудың заманында бұрын жұмыс істеген адамдар енді үйінен істеп жатқан заман ғой енді қалай айтсам қазіргі айтқанда менің бәсекелестерім ғой енді конкуренттерім деп айтайын бірақ бір бірімізге рахмет айтамыз өйткені бір бірімізге себепші болдық уақытында түсінбедік қазір түсіндік саған да рахмет дейміз мен айтамын сендерге де рахмет бүйтіп болмағанда біз жарысып ана алматыға дейін бармас едік бір қазалының ішінде жүре берер едік дегендей қылып сөйтіп енді ол кісілер ана қолмен істеп жүрген уақыттарда менде де соны кәмпитті шығара бастадым өйткені ана ызбитын таралу жолын көріп тұрмын базардың ішінде өйткені ол қолдан жасалғаннан кейін көлем жоқ объем жоқ сосын оны тәттілеп шығарғаннан кейін ол қайта қайта қазалының енді қазалы мен аралдың халқы енді ақұдайлар тоқырауда көшкен ғой бәрі жан жаққа әр қазақстанға бір біріне сыйлыққа алып кетеді жұмысқа алып кетеді ауыз тие деп алып кетеді мынау біздің елдің өнімі деп мақтанышпен алып кетеді сол уақыттардағы мен ана әлеуетін көріп істегім келді мынаны неге біз деңгейге дейін көтермейміз неге біз бұны тек қана бір аудандық деңгейде қалуымыз керекпіз бұл кезінде вокруг смехадан әзіл болса да ол неден шыққан не ғой бұл Москваға дейін тараған нәрсе ғой бұны не кедергі деп енді есте қалды ғой бәрі адамдар сөйтіп ең бірінші жаңағы бірінші нарық Шымкент қой әлің келсе Шымкентке барып сатып көр дегендей ғой сол уақытта анау завод уже жабылды иә ол завод жабылған ол енді бір апайымыз оның сол кісінің иелігінде қалды әркім өзінің қолынан келген істеп жатқан заман сөйтіп жаңағы конфетті бір екі тоннадай жасатып үйдегі бағаны базар бұзады дейді анандай мынандай жалған ұғыммен жүреді екенбіз ой қазалының конфеті күшті қазалының конфетін апарсаң жейді ол бәрі таласып жейді сондай ұғымда қалғанбыз ғой енді сөйтіп Шымкентке бардым ол сол 2012-2013 болу керек қателеспесем осыдан 10 жылдың алдындағы әңгіме ғой сөйтіп жаңағыдай бірінші кездескен магазинге барып дүкенге барып апай осындай конфеттер келіп тұр еді мынандай не келіп тұр еді аласыз ба десем әкелші көрейін деді сосын енді конфетімді қаппен ғой енді әлі де қаптан арыла алмай келе жатырмық бірақ шүкір не дейді өсеріміз алдымызда ғой енді сөйтіп қаппен апарып тұрсам күліп жіберді бірден мынау баяғы союздың конфеті емес па мынау әлі шыға ма деп қатында болғансың дейді ғой иә мазақ қылып жіберді енді кірпішсіз завод жұмыс істеп жатыр ма ол бір мені кекету емес оның несі ойында бірақ әлі барсыңдар ма не дегендей ғой өйткені қолмен шыққаннан кейін бірі ұзын бірі қысқа бірі жуан бірі жіңішке стандарт жоқ сонымен барып тұрған кезде ана жерде күлкіге қалғаныма өзім намыстанып үш күн жүріп жағалап жүріп әрең келгенде 35 келі конфет сатқанбыз неше тонна алып бардыңыз ол жаққа 2 тонна алып бардық 2 тонна алып барып 35 келі сатты 35 келіні и то онда да жаңағы кезінде қазалдан көшіп кеткен сол жақта магазин ашып алған білетін адам соны жағала жаңағы ойбай осындай жерде қазалдың адамы бар екен деп сөйтіп апарып келгеннен кейін сіздерді аяп иә ол содан ожидание реальность деген бар ғой енді күткенің мен жаңағы болғаның деген сияқты сол қайтадан елге қайтып ананы жайлап саттық қой енді өзіміздің халқымыз енді анауымызға мынауымызға қарамайды жей беретін уақыт қой халқыма бірінші рахметімді айтамын өйткені егер халқымыз қолдамағанда ол біз бұл деңгейге дейін келмес пе едік деймін ойлаймын стандарттағым келді конфетті бірақ енді жол көрсетер бұл жерде ағамыз жоқ жаңағы анау күні өзіңізге айтқандай ғой егер бір күріш еккім келсе мен қиналмаймын өйткені күріштің әбден майталмандары бар облыста
ағау деп бір шайдың үстінде отырып не істесеңіз білгені геройлар болған қаншама дейсің ғой. Иә, қаншама. А бұл конфетте конфеттің шағанақ берсейі жоқ қой, жалпақ тілмен айтқанда. Енді арманым сондай болғым келеді, өткені бір үлесіңді қосу ғой, бұл бір қайындай да бір салаға келгенде де бір үлесті қосу ғой. Өткені ол бұрыннан ағым ғой келе жатқан. Сөйтіп стандарттағым келді, енді Қазақстанның ішінде аналогы жоқ, иә, оның аппараттары жоқ, иә, құрылғылар жоқ, құрал жабдықтар жоқ, еш нәрсе жоқ. Сөйтіп былай іздендім, былай іздендім, өзбекке бардым, қырғыз жағаладым, қытай жағаладым, орыс жағаладым дегенде жүріп жүріп ана нелерін, линия деген нәрсенің өзін білмеймін ол кезде. Линия деген ол не? Мен ұғымда мысалы бір ғана станок, ол станоктан, а бірақ оған салып беруі бар, алып беруі бар, оны оның, иә, оның өзі солай мен былайша айтқанда бір өнер ғой. Иә, оны деген бір домбыраның бір несін құлағын келтірген сияқты ғой былайша айтқанда. Енді сөйтіп жүріп Ресейден барып ең әдепкі сол бір 3-4 станоктарымды алып 3-4 жыл бетіне қарап отқан кезімде болды. Жаңағы бекірең бас тасқа тимей болмайды деген сияқты ғой. Бірден жете алмадым, алып келемін ол болмай қалады, оның характеристикасы басқа станок болады, болмаса оған жұмысы қиындау болады. Сосын Қытайға бардым, Қырғызстанға бардым, сөйтіп жүріп жаңағындай, бірақ қалмадым. Өзімше өзімді өзім былай жұбатамын ол кезде. Мен суға серуен құрамын деп, салқындайым деп мен түстім. Енді артыма қарайын, қайтайын десем тік жар деймін. Алдыма қарасам әлі 100 метр жаға болса, соның әлі 80 метрі бар екен деймін. Иә, осы жерде иә батам, иә болмаса шығам. Тек қана сондай ғана ұғым болды. Біріншіден енді бірінші бір Аллаға, одан кейін анама көп алғысымды айтқым келеді, өйткені қаншама қателессем де, қаншама аяғымды шалыс бассам да, өйткені бұл қолдап отырды дейді ғой. Иә, өйткені мен қателік жібермеймін деп бір кәсіпті бастау ол мүмкін емес нәрсе. Бұл жерде тек қана сағың сынбай, бұл нәрсені мен көрдім екен деп енді өзімнің түйгенімді айтып отқаным. Сөйтіп қалмадым. Бірінші ең басты кезекте өзім анама рахметімді айтқым келеді, өйткені қаншама шығынға да батып жатырық, қаншама керек емес станокты алып жатырық, оның бәрін не балам сенің мынауың не деп бір айтқан емес. Это риск қой, иә. Үлкен риск болды. Бірінші фактор өте көп болды ғой, жаңағы кәсіпті соғыспен теңегендей ғой, жаңа өзіңіз айтқандай. Қай жерден келетінін білмейсің жаудың. Енді жау дегеніміз енді дайын емес факторлар ғой енді сол кездегі. Білім жетпейді, адам жетпейді, бәсекелес бар. Иә, сбытқа не істейік десек, компетентіміз біздің жетпейді, сауатымыз жетпейді, сертификатымыз дұрыс емес, болмаса әлі қолмен орап қаппен сатып жүрген неміз. Атқарылар жұмыс өте көп болды. Енді мына жерде тағы да бір айта кеткім келеді, ол кісіні Қырымбек Көшербаев деген ағамыз бар. Сол кісінің қазақилығына мен өте ырза боламын және басымды иемін, өйткені сол кісінің көп мынандай несі не болды, 2013 жылдары сол біздің ішке келіп, ол кезде құлмен шығарамыз. Мына жылы сөздің өзі адамға рухани бір күш береді ғой. Енді ол кісілер енді біздің қазалық қой енді, сосын енді әулетінен бастап ол кісілер өте құрметті кісілер, біздің халқымыз қолдайды. Сол айтып атам, аға осындай осындай, мынау мынандай, мынау мынандай десем, ол кезде Бақыт Дүйсенұлы, қателеспесем, Жахан қазалы ауданының әкімі шошып кетіп ана халатымнан тартып жатыр да, соны Қырымбек ағамыз байқап қалып, мен байқамай тұрмын оны, бейт жоқ сендер тұра тұрыңдар дейді. Біз Нұрбек екеуміз қазалыға тән әңгімемен сөйлесіп жатырмыз дейді. Енді ол мен бала болсам да, әлі қоғамда қалыптаспасам да, бірақ ол кісінің жігері ғой енді беріп тұрған. Сондағы айтқаны бейдет, Алматының рахаты бар, Қостанайдың баяны бар, Ақтөбенің АКФ-і бар, Қарағандының Карагандинскийі бар. Неге біздің Қызылорданың мақтанатындай қазал компетін сондай дәрежеге, сондай деңгейге дейін жеткізбейміз деп сол кезде бір үлкен бір рухани күш берді. Ол мына бірден бәрі іш нәрсе кездейсоқ болмайды ғой. Сол уақытында сол жолдан таймасақ, өзі сол жолмен жүре берсең бәрі сәті түсе береді дегендей. Сөйтіп сол ағамыз региональный центр развития РИЦ, сол кісінің басшысымен жолықтырып көп мына жаңағы не дейді, қағаз құжаттардың
көбісін жеделдеттіруге тырыстырып, мына өндіріске көмегімізді берейік. Иә. Қаржы деп сөйтіп ең әдепке сол несие алып берді. Өткен біз ол мына қаншама оборудованиенің бәрін енді осы уақытқа дейін енді 200 миллион демей-ақ қояйын, бірақ 100 анау күні есептеп қарадым, 187 миллионнан асыпты мен алған оборудованиелердің несі. Бірақ енді астында дөңгелегі жоқ бір көлік деп бір көшеге шығып мақтанатын, ол енді ғимараттың ішінде тұрған нәрсе. Біреуге тағы көрсетуге қысыласың, коммерциялық тайны деген бар құпия. Енді сөйт-сөйт жаңағы сол 10 жылдық өтілдің ішінде осы линияны құрдық қой, бірақ ізінен қалмадық. Бірден еш нәрсе болмады. Көп стандарттарды білмейді дегенбіз. Оны линияны бір нелеріңіз бар ғой, жаңа кескен кезде қисық кесетін. Бұл линияны қай жерден көрдіңіз? Соны қалай бейімдедіңіз? Мына ең бірінші, мына компьютерді қалай қиюды үлкен жұмбақ болды. Өткені неше түрлі ол кезде мына Қызылорда обувной фабрикасында болған екен. Соның да мақты инженер деген бір кісіден, сіздер кезінде ана резинка келеді ғой, аяқ киімнің табанын сіздер қалай анандай бір слой қылып кестіңіздер, оның угол наклонасы қалай, ол не қалай. Сөйт көп адамдармен ақылдастым. Сөйт мынандай бір Қырғызстанда Дастан 55 деген зауыт бар, жаңа көп нәрсені конструкторлық немен жасап береді. Сөйтіп частотный преобразователь деген бар, енді ана двигательдің оборотын басқаратын ғой, енді әуеннің дауысын ашып жапқан сияқты. Сөйтіп сонымен ең бірінші мына келе жатқан конфетті массы деп айтайық, енді массына жұқарып мына конус тәріздес болып, ең соңында мынандай бір елі дейді, енді саусақтың көлемінде өзі жгутқа айналдырамыз. Сөйтіп жаңағы алдынан ананы кескен кезде біздің ана угол наклоны дейді, кесік кесе берді ғой компьютерді. 100% не емес, 90 градус емес. Иә, 45-і шығады, 40-ы шығады деген сияқты. Ол компьютердің де ол несі бар ғой, слабый варка, крепкий варка дейді. Қатты қайнаған, әлсіз қайнаған деген болады. Ол майысқақ болады, жабысқақ болады. Оның да ол көп нәрсесін білмегенбіз ғой енді. Сол осы жұмыстың барысында оның сироп қайнататын арнайы қазаны бар екен. Ол арнайы бір градусқа келген кезде өшіруі керек, оны араластырып тұратыны бар деген сияқты. Сол сироп қайнататын қазанын алдық. Оны неден, Ресей мемлекетінен алдық, өйткені қазан ұртықпақ болу керек деп. Енді кішкене ол аппараттан тоққа қатысты болғасын, неге қатысты болғасын, градусқа қатысты болғасын, орыстан алып сол сироповарочный котелді қойдық. Карамель обкатышный деген машинаны алдық. Одан сонымен жаңағы кесетін аппаратпен өзіміз атауын қойдық, өйткені оны мен бір көріп қалғаным. Интернетті әбден ақтарып жүремін ол кезде. Сөйтіп енді қазақша запрос, орысша запростың әлемінен бөлек тағы да әлем бар ғой енді, ненің англосаксондық дейді ғой енді. Сөйтіп ағылшынша жазып жаңа қарап отырып, Лойнс деген ағылшындардың бір үлкен заводы бар, үлкен нелер шығарады, кондитерский. Оның тарихы бір 250 жылдай ма сондай. Сөйтіп соның ішінен майда мына конфеттердің кесіліп тастап жатқанын көремді. Енді ол енді станокты запрос жіберсем, ол кезде 2000, қазір айтайын сізге, 2014-2015 жылы болу керек, қателеспесем. Сол кезде ол ненің ақшасын 18 миллион деді ма, ол көп ақша. Енді 3 миллионға жаңа газель сатып алатын уақыт қой енді. Сөйтіп ананы бірақ суретін алып алып көрші отырған Қытай мемлекеті бар ғой енді, ол кісілерге де рахмет. Енді сөйтіп ол жақта да 60-тай завод бар, кондитерлік мына өнімдерді шығаратын, құрал жабдықтармен айналысатын. Соның бір 15-ден астам, бір 17-дей заводқа біз не жібердік. Осындай характеристикамен образец істеп бере аласыздар ма, сөйтесіздер ма, сөйтесіздер ма? Енді ол кісілер де істеп көрмеген, істеп береміз, бірақ не бересіз, алдын ала кепілдік бересіз, задаток дейді ғой енді. Өзіңіз келесіз, көрсетесіз. Сонымен де жаңағындай қазіргі заман жақсы ғой, мысалға мотивация беріп жастарға, сен уайымдама, сен жақсы боласың деген. Оны айтатын да адам болмады, кепілді беретін де адам болмады. На свой страх и риск дейді ғой енді. Сөйтіп Қытайға барып 3 ай уақыт сұрады олар. Сөйтіп 30% алдын ала алды, біз жасаймыз, болмай қалып отырса бізден болар, болып кетіп жатса осындай ақшаға сатып аласыз деп. Сөйтіп Қытайдан сол 3 айдан кейін станокты дайындап берді. Сөйтіп ең бірінші сатып алдық.
бір жағына үлесімізді де қостық. Ол зал Қытайдың зауытының бір тағы продукциясын не істеуіне. Кейін олар уже сол станокты шығарып кетті. Иә. Иә, енді сөйтіп жинап авторлық этот авторлық құқық беру керек қой. Авторлық құқық беру керек қой. Табыс төлеу керек қой сізге. Сонымен енді қазір шүкір енді ол одан кейін елге келдік. Елге келгеннен кейін мына нарық деген бар ғой енді. Нарық өте қиын болды таратып жұмыс істеу деген сияқты. Енді әлде де бір салқып жүргеніміз шамалы. Ол кезде енді мына жаңағы тек өзің бір дүкенді ашып қойып, өзің отырып, өзің сатқаннан гөрі жағалап, сол 40 дүкенді жағалап тіл табыса білсең, оның бәрі енді менің ұғымымда ғой енді сет деп ойлаймын да, енді жаңағы ау деп ойлаймын да, енді тор деп. Сөйтіп базарға талас, конкуренттеріміз бар. Апай, менікін алсаңызшы, апай, менікін сатсаңызшы. Сөйтіп Қазалының вокзалында ол кезде тек қана жаңағы копченый балық қана сатады. Жаңағы басқа дым сатпайды. Тамақ сатады, копченый балық сатады. Сөйтіп вокзалға барам, апай, мынау тоғыз жолдың торабы, жібек жолының бойындамыз. Мынау пока сіз әзір ақша салмай ақ қойыңызшы. Мына қойып қойыңыз 10 келіден, сіз де қойып қойыңыз деп сөйтіп 15 шақты сол дүкенге заттарымызды қойып, әрең дегенде үйретіп, жаңағындай сол санасына сіңіретіндей қылып. Сөйтіп вокзалдың бойында сататын болды. Сөйтіп жүрген кезде жаңа 2015-те Қазақстанның үздік тауарын алдық Астанадан. Енді қай жерде не бар, содан қалмауға тырыстық қой. Қатысайық, бізде көрейік, бізде өз өзімізді дәлелдейік деген сияқты. Сөйтіп енді сол жылдардан бері жайлап келе жатырмыз енді. Қазір қанша адамды қазір қамтамыз? Қазір 13-тей адам жұмыс істейді, бірақ кезінде олар қай жерден? Қазалдан. Өзіміздің жергілікті жердің оларды тұрғындары. Өзіңіз үйретесіз или басқа қалаларға жібересіз ба? Жоқ, өз бізде былай ғой. Законодатель моды дейді ме, қалай? Модны өзіміз шығарамыз. Оның бәрі онда да жаңағындай аналог жоқ қой, ол жерде амалымыз жоқ. Аналог жоқсын, осылар өздері үйретеді ғой, басқа жерде амалымыз жоқ. Мына көш жүре барады үзіледі деп атам қазақтың айтқаны бар ғой. Былайша келгенде соны бұрын мақал мәтелдердің бәрін отырып алып негізі зерттесек әлі көп нәрседен қателеспейді екенбіз. Өйткені атам қазақ айтып кеткен ғой енді өзгерістер мен толықтырулар енді мына заңға енгендей ғой. Бұл тауарға да соны енгізіп отырып оның сұрауы бар, оның құрамы бар деген сияқты соның бәрін өзгерттік. Біз енді біз білеміз қазір дистрибьютор компания арқылы сатылатын барлық жерге сатылып жатыр қазір. Сізде қанша қазір оның? 10 шақты түрі бар. Қазір енді мақтанып тұрып айта аламыз. Енді қазір біз енді Қазалы ауданы, Арал ауданы дегенмен Қызылорда облысының көлемінде сөйлейтін болсақ, осыдан 7-8 жыл бұрын Қызылордадан ащы кәмпитті таппайтынсыздар. Ащы кәмпитті тапқан жағдайдың өзінде де ескі базардың ішінде анандай деген бір апамыз, я болмаса мынандай деген апамыз сататын еді. Сол келіп бір не істейтін еді деген сияқты. Ал қазір енді ескі базар тұрмақ Қызылорда облысының ішін нарығын жауладық. Қазір енді бренд дейміз ғой, товарларды бренд деп жатыр. Мысалы Алматы апорты деп бренд болады. Мысалы Сарыағаштың суы газ бренд, Сарыағаштың суы деп айтады. Сол сияқты Қазалы кәмпитте жаңағы кезінде Кеңес одағының кезінде бренд болған. Соны енді қазір жаңағы өзіміз айтып отырмыз, өзіміз егеменде қалғаннан кейін қазір бренд деп жатырмыз ғой. Географиялық нұсқаулық бойынша сіздер қазір документ түсіп қойдыңыздар, иә? Қазір сол брендтеге байланысты сол сонда Қазалы кәмпит десе біз уже мына Қызылорда облысы деп естеміз. Сонда анау кез келген адам сата алмайды ғой. Уже это ол сіздің авторлық құқық. Авторлық құқық сияқты болады. Енді бұл жерде тағы бір мәселе, мен не қойдым, бұны енді Қытайға экспортқа шығару мәселесі. Біз осы жөнінде бір сөйлесіп неғылдық қой. Қытайға экспортқа шығаруға байланысты енді осы жұмыстар жүріп жатыр. Қазір енді ой қалай енді әрі қарай? Қазір өзіңіз барып бір кездесіп келдіңіз ғой енді. Иә, кеше жақында барып сөйлесіп келдім. Олардың да құжаты деген бір әлем. Енді бір тек қана өзімнің жаңағы жеке кәсіпкерлігімді тіркеу үшін 21 күн уақыт кетті. Оны қытайша жазып аударып, осындай адамым бар, осындай нем бар, осындай елге сатқанмын, осындай Қазақстанның ішінде осындай жерлерде бар, осындай жеткен жетістіктеріміз бар деп соның бәрін қытайша тәржімалап сөйтіп оларға барып тіркеттік. Оны тіркеткенде де жаңа өзіңіз айтқандай алдағы уақытта кіре алмайды деген сияқты.
Қытайға біз заңды түрде тіркеліп қойғаннан кейін енді бізден басқа енді бар ғой, енді барып сатқысы келгенменде де ол ел тіркеліп тұрмыз, біз бірінші болып тіркеліп тұрмыз. Бренд жаңа айтып отырмын. Если қазір ол нарық қашылса, өзіңіз білесіз ғой, ол үлкен нарық. Өзіңіз қазалының енді 10% демей ақ қояйықшы, енді 5% компьютерге жұмыс істейді ғой енді. Компьютерге жұмыс істейді, өйткені Қытайдың нарығы 500 миллиард халықтың енді соны 10% жегеннің өзінде 150 но Нұрбек, мүмкіндік бар, иә? Ұлғайтуға мүмкіндік өте көп. Вот сол ғой, иә. Қазір мүмкіндік өте көп. Енді 20 миллион халықпен біз өзімізді өзіміз жағындай кейде бір айтып алып артына өкініп қалатынымыз да бар ғой. Жағы конкурент дейміз, бірақ бізде конкуренция жоқ қой, бәсекелес жоқ. Кейде өзіміздің сәтсіздігімізді біреуден көре салу оңайлау ғой енді. Мүмкін сөйтіп те айтып қалып жатқан шығармыз, бірақ енді оның бәрін ауласына шықпасаң ақылың ауылыңнан аспайды дегенде, ауылыңнан шықпасаң деп. Мен кеше Қытайға барып со нарықты көріп, біздің 20 миллион халық ол енді Қытайдың бір қаласынды ғой. Енді не, біз барлық затымызды шығарып сол жаққа не істесек те де жұтып қоятын ел ғой. Сол ғой. Иә, бірақ енді бұның көп салалары бар, көп нелері бар. Енді оған кәсіпкерлік бөлімі мен атамекенмен енді бірлесіп отырып не істемесек, өйткені танымасын сыйламас деген болады. Өзіміз барып ояқта бір кәсіпкермен барып сөйлескеннен гөрі біздің жоғары отырған жоғары шенді басшыларымызбен ожақтың басшыларын отырып сөйлескені едәуір ма деп ойлаймын мен өзім. Қазір сол бағытта жұмыс жасап жатыр ғой, уже жәрмеңдеп сол жерде торговый представительство ашылып жатыр. Жәрмеңдеп өткені Қытайдан Европаға 85% біз арқылы өтетін товар. Біз білмейміз, Европа мен Америка мен Қытай 1 триллион 300 миллиардқа сауда жасайды. Сондықтан біз просто соны пайдалану керек. Біз транзитный мемлекет қой. Біздің мүмкіндігімізді пайдаланып, біз арқылы. Қазір мысалы кеше ғана мен сұрап жатырмын, Қытайдан затты алсаң 15 күнде келеді Қазақстанға. А ол еще жол ашылып жатыр қазір. Так что ол бәрі бізге мүмкіндік қой. Сіз Қытайда көп болдыңыз. Оларда қандай тәжірибе, жақсы ба? Қытайдың мен бір тәнті болған жерім, енді олар өздерін бірінші кезекте өнім өндіруші еліміз деп приоритет қояды ғой. Енді біздің де еліміздің басшысының қайта-қайта қазір айтып жатқан, біз шикізаттан емес, өнім өндіруші елге айналайық деп. Өнім өндіруші елге айналуымыз керек біз. Басты жоғары не приоритет осында болу керек деп айтып жатыр ғой. Енді оған шүкір, енді бірақ ол елдегі қазіргі жұмыс істеп жатқан нелерін көрсеңіз, мысалға өнім өндіруші салықты өндіріп жатқан кезінде бір төлейді екен. А онан кейін оны алып сатушы ол салық төлемейді екен. Ана өнімге төленді деп қойылады ғой. Иә, өнім бір ақ рет төленеді екен. Енді ол деген өте жақсы нәрсе ғой. Ал енді қазір бізде мысалға мен өндіріп жатырмын, мен салығымды төлеймін. Менен кейін алған адам бізде енді салықтың жүйесін енді қосылған құн салығын төлейді ғой. Иә, ол төлейді. Одан алып тағы біреу несесе ол төлейді. Ол деген сөз, біз Қытайдан басқа мемлекеттерден жақсы әдістерді қолданып и өзімізде, иә. Сонда бәрі жақсы болады деген. Қытайда ең мықты витринада, ең мықты торговый үйлерде тұрсын, бірлесіп жетейік бұйырса. Ал біз сіздермен қоштасамыз, келесі кездескенше.